Күн туып тұрған кезде ел басына айтайын елдің мұңын мен дашына қайғысыз қара суға зар боп отқан қазақтың ауылдары аз басыра Ақбұлақтың жыр елді шапқылатып датайтып азаматтар қондатына ауылға басып бүтін бюджет жетпей түседі жемқорлардың дорбасына мердігер қып таныс пен туыс ханын құданың да береді ол жасына жемқорлар қалықпенен неге соншы үш қасқырда қас қылмаушы жолдасына қалқын шөлден өлтіріп жатса дағы Алтын тағып отырар қолбасына Судың да сұрауы бар ау жемқорлар Сор болып келеді әлі ақ өз басына Суы жоқ елдің көзінен көл боп аққан Бір күні қаларсыңдар көз жасына Бір ауылды мысал ғып келтірейін Қалған ауыл сөзімді қолдасына Шығыста тұқыл деген бір ауылды жан басына тұқылға 800 миллион бөлініпті көкпарға түскен шығар ол да сірә себебі су құбыры салынбастан жарылып істен шығып тоздасыға бастық келсе баппенен қоса қойып су жұқпастар салады жолғасыға қағазға бәрі жақсы деп жазып ап жоғарыға жеткізер елді асыра шын мәнінде халықтың жағдайы ұқсайды зарынгеннің боздасына алдыда қыс келеді ауыз суды ауылға тарту керек енді асыға қыста халық мұз ойып су ішемет без бүйрек ерімейді қонда сірә шекараңды сол ауылдар күзетпесе кепіл жер аңырап қалмасына бюджеттерің ауылға жетпесе де ықпал етіп бұдан әрі созбасына